Қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода сіздермен өте оңай жасалатын осындай трещинка печеньесінің рецептісімен бөлісемін. Бұл печеньелерді мрамор деп те атап жатады. Өте дәмді шығады, ауызда ериді. Менімен бірге болып, видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге қажетті заттар: ұн қажет болады, какао, қант ұнтағын қосамыз, 2 жұмыртқамызды осылай шағып алдық. Бөлме температурасында тұрған сары май қажет болады, және де қамыр қопсытқыш разрыхитель, 1 шымшым тұз қажет болады. Барлық сухой заттарымызды біріктіріп аламыз. Қант ұнтағын қосып, какаомызды қосамыз. Шымшым тұзымызды және де қамыр қопсытқышымызды қосамыз, разрыхительді. Және де осы заттарды біріктіріп, жақсылап араластырып аламыз. Осының үстіне енді бөлме температурасындағы сары майымызды қосып, бұны да осы ұнымызбен жақсылап біріктіретін боламыз. Осы жерде шанышқының көмегімен 2 жұмыртқамызды жақсылап араластырып аламыз. Және де қолымыздың көмегімен сары майымызды езгілеп, осы ұнымызға біріккенше осылай араластырамыз. Ұнымыздың үстіне 2 жұмыртқамызды қосып, жұмсақ етіп қамыр илейтін боламыз. Біздің қамырымыз өте жұмсақ болады. Қолға жабысатын сондай жұмсақ сұйық қамыр шығады. Осы печенькаға қажетті заттардың бәрін мен осы видеоның астына жазып қалдыратын боламын. Одан артығын қоспаймыз. Осындай мінекей сұйық қамыр шығады. Бұл қамырларымызды мешочкқа салып, қалташамызға салып, біз тоңазытқышта, холодильнигімізде 1,5 сағаттай ұстайтын боламыз. 1,5 сағат тұрды қамырымыз холодильникте, тоңазытқышта. Қамырымыз өзінің формасын өте жақсы ұстайтын болады, кішкене қатады осылай. Және де қолға онша жабыспайтын болады. Біз қамырларымызды қасықтың көмегімен алып, осындай жаңғақ тәрізді қылып, дөңгелетіп, печеньеміздің формасын шығарамыз. Және де қант ұнтағына аунатып аламыз. Қант ұнтағына аунатып, пергаментный бумагамыздың үстіне печенькаларымызды тізіп шығамыз. Осылай дөңгелетеміз, қант ұнтағына араластырамыз. Сөйтіп, печенькаларымыздың бәрін осылай жасап аламыз. Біз формасын жасап жатқан кезінде печкамызды біз 190 градуста қыздырып қоюымыз қажет. Осы печеньеларымызды қызып тұрған печкамызда 13 минут қана ұстайтын боламыз. 13 минут қана пісіреміз. Одан артықта кемді қоймаймыз. Ровно 13 минут, 13 немесе 14 минут қана қоюымыз қажет. Көп тұрып қалуға болмайды. Печеньеларымыз дайын, енді печкамызға жібереміз. Қалған қамырымызды мешочкқа салып, тоңазытқышқа қайта салып қоямыз. Біздің печеньеларымыз 13 минут тұрып осылай пісіп шықты. Печеньеларымызды енді жарты сағаттай қалдырып суытып аламыз. Өте дәмді шығады. Печеньеларымыз суыды. Суыған печеньеларымыз осындай өте дәмді, хрустящий, және де ауызда еритін әдемі печенье шығады. Қазір ішін бөліп көретін боламыз. Печеньеларымыздың іші де осындай өте дәмді болып, әдемі болып піседі. Астарың дәмді болсын. Жасап көріңіздер.